Karaganda bolsa Balkasın janında Sarşağan qalıp keldi qazir bir 56 kilometr artqa qarap. Jağa Turkistanın operleri mine. Jolbay toxtatıp patrulduktu bugün 10-cı Tamız 2022 yıl Turkistanğa alıp kel dep aytdı. Adinoşlu piketke çıkamız degenmiz. Prezidentke Turkistan oblısındagı balıklar jetkizemiz degenmiz. Mına jigittär toxtatdı. Sentip bunu uçaskı oylarına verip jatır. Nege? Turkistan oblısının operlarına verip jatır da. Kabı şöyden endi. Admin tavar değil mi? Ne deyip передача болады енді. Құрметті қазақ елі, бұл жемқорларды тоқтату керек бір ақ нәрсе. Менің жаным құрбан. Мына Түркістанда болып атқан сывайластықты тоқтатпай, ертең балашағаларымыздың да болашағы болмайтынына көзім жетеді. Бұл жемқор сывайластық көп болса миллион адам. Біз 19 миллионбыз. Қорқудың керегі жоқ қазақ елі. Қорқудың керегі жоқ. Ұрлық жасаған адамдар қорқсын. Бұл ұрық қарыларға басыңды игенше өл. Бір құдайға басыңды ий. Құдайға құлшылық қыл. Бұл жемқорларды түбіне жетуіміз керек. Мен сіздерге айтамын. Жағанан садақа. Бәріңізге де айтамын. Бұл сывайластықты тоқтатпай ел дамымайды. Бұл сывайластықта бірнеше адам кешегі Назарбаевтың әулетіндей дамиды. Қалған адамдар құл боласыңдар, бүйте берсеңдер. Құл боласыңдар. Құлдыққа алып келді бүгінгі күні. Президент жолдайды. Облыс деңгейінде президентке қарсы жұмыс істейді. Қасым Жомарт Кемелұлы жолдайды. Сывайластық, жемқорлықты тоқтатайық деп. Ал оған сен атсалыссаң, бүкіл Түркістан облысының полициясы, судьясы, бәрі бірге, әкімшілігі бірге жұмыс істейді. 17 ауданнан саясат, баспасөз хатшыларының бәрі жұмыс істеп жатыр да бүгінгі күні. Мен міне жолдан одиночный пикет Түркістандағы балықты көрсетемін деп шыққан мен. Қосқорған су бекеті не женси организмімен саған ба? Целый бекеттің астынан ыза су ағып, арық болып ағып жатыр. Ал ертең ол жарылып кетсе не болады? Ал ондайларды айтсаң бұлар жақпайсың. Өйткені ол жерде неге сапасы жұмыс болады? Жемқорлардың қалтасы болады ол жерде. Тоқалдар шуы киеді, мына шетелге барып басқа біреумен дырылдасып, ал ол біреудің қалтығы ол. Мына облыс деңгейіндегі басшыларға құлағымыз. Қорықпаңыздар, қорқатын заман өтті. Қорқатын заман өтті. Егер қорықсақ тағы да 30 жыл емес 300 жыл құл боласыңдар. Сендерге айтатыным, бастарыңды көтеріңдер қазақтар. Бұл елде қазақтан басқа жаңа жейтін не жоқ. Митинг бола ма, басқа бола ма, қазақ қана страдайды дедім. Қазақ қана осын зардап шегетін. Қазақты қазаққа сақ қойған, 80-ді 80-ді орсаң, портсына. Міне, қазақтың оперлері бұларға енді мен қоятын нем жоқ. Өйткені бұларды жұмсады келді. Бірақ бізде міне полицейлер заңсыз ба, заңды ма, бұйрықты орындай береді. Бізде қылмыстық іс конституциямен жұмыс істемейді ешкім. Істете алмаймыз бүгінгі күні. Өйткені облыс